Ақтауда қайқылардан қалған сөз атты 3-ші республикалық байқау өтуде. 2 жылда бір өтетін байқау Маңғыстаудың дәстүрлі ән өнерін жастар арасында насихаттауға арналған. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Маңғыстау қалыптасқан ән мен жыр күй мектебі бар өңір. Маңғыстау десе халықтың көкейіне алдымен жеті қырдан ән асырған жеті қайқының есімі оралады. Дәстүрлі өнер дәріптеген бұл байқаудың мақсаты осы қайқылардан жеткен асыл өнерді үзбей келешекке табыстау, жеті қайқының мол мұрасын жас орындаушылар арасында насихаттап ұлықтау. Жеті қайқының әндері тағы да басқа тыңнан ескі үндаспалардан табылған әндер бәрі алдын ала таратылып, мына байқауға қатысушылар оны тыңдап, құлақтарына сіңіріп, жаттап осылай келіп отыр. Қатысушылардың талабы өте жақсы. Бәрі де еңбек Қызылордадан, Сыр бойынан, одан кейінгі Нұр Сұлтан қаласынан, Алматы қаласынан әртүрлі қатысушылар келіп отыр. Оның бәріне дән ризамыз. Байқауға биыл әр өңірден келген 25 әнші қатысуда, оның 10-ы маңғыстаулық. Өнерпаздардың дені жастар. Қатысушыларға Маңғыстау ән мектебі жақсы таныс, сондықтан тыңғылықты дайындықпен келген. Байқаудың бірінші күні талап бойынша қатысушылар 3 ән орындаған. 100-ден жүйрік шыққан 15 өнерпаз екінші кезеңге өтті. Үздік шыққандардың қатарында Жылойдан келген Нұргүл Жұмағалиева бар. Қарсыластардың бәрі мықты. Көңілім толды, әділ қазылар өте әділ бағасын берді. Қоржынымызға біршама әнді алдық, үйрендік. Енді мен өзім жалпы музыка мектебінде сабақ берем балаларға, саз мектебінде сол. Енді болашақта керегімізге жарайды, балаларға үйретеміз. Байқауға Маңғыстау дәстүрлі ән мектебі мен етене таныс дәстүрлі өнер өкілдері қазылық етуде. Жеңімпазға арнайы медаль және 1 миллион теңге ақшалай сый табысталады. Айнұр Маратқызы, Ерлан Амантайұлы, Каспий Ақпарат.